O ağayın jalgandayı, şalığa kalsam sol jaman. Eşbey jeli esti bop, beligi kalsam sol jaman. Bugün tüzüp belirge, şalta kalsam sol jaman. Ağayın dinleşin, alışaktasam sol jaman. Дастарханымызға байлық берсін. Мал жанымыз аман есен болсын. Асылбектің 60-қа толған жасы құтты болсын. 60-тан 60-қа жете берсін. Амин. Келген қонақтардың қадамында гүл бітсін. Қадамында нұр жаусын. Амин. Аман есен болып, бала шағамыз аман есен болсын. Солардың қызығына тоймай аман есен болып шапқылап жүрегі. Амин. Әке шешесі тірі болсын, бала сияқты. Амин. Сау. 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 Бүгінгі қуанышымызды асқаннан емес, тасқаннан емес, біреудің айтқан сөздерінен қашқаннан емес, мына қуанышты бөлсең көбейет дейді. Осы бір қуанышымды өздеріңізбен бөлісіп, өздеріңіздің алтындай тұлға азаматтармен осындағы құрметті қонақтардан жақсы жарымырыс дейді. Батамен ел көгерер деген бір тамаша ұстанымды жанына жалау етіп, өздеріңізден бір тамаша ақ тілек, ақ батаны қабыл алайын деген ниетпен, ұрпағым ұрпаққа жалғассын деген адал ниетінен ақтастырған жайып отқан бүгінгі мінекей алғысқа толып отқан Асылбек ағамыздың қуанышында бір жақсы, қайырлы, берекелді отырыстардың қатарында болды. Аллаһ нәсіп етсін. Енді рұқсат етсеңіздер, осы ыстық астың үстінде бір жақсы тілекке кезекті берсек деген ниетіміз болып отыр.
Al endi мынау анадан бирге тумак бар, бирге жүрмек жок дейди ғой. Мінеке осы алтындай анасының құрсағынан жаралып, ақ сүтінен нәр алып, мінеке осы өмірдің ашысында, тұщысында, я арқа сүйер бауырым бар деп, мінеке осы ата-анасы бар адам ешқашан қартаймайды дейді. Бауыры жақсы адамдарды ешқашан да жау алмайды деген ардақта қайт. Мінеке осындай алтындай ағамыздың осында бауырлары келіп отыр. Сол кісілерден бір жақсы тілекті, жақсы ниетті бастағанды жөн көрдік. Енді бауырларды бастап кеп тұрған Өзбек ағамызда және де Әділбек Дина. Сонымен қатар Ерғали Айгүл Салтанат Бәтігүл атты достары Қайрат Бақытгүл атты құрметті ел ағаларына жақсы тілек ұсынсақ деген ниетіміз болды. Ал енді назарымызда Өзбек ағамыздың жақсы ақ тілегіне кезекті берейік ағай. Әмин. Амин. Ал енді құрметті ағайын, туыс, жақ, құда, құдағылар, бауырлар, әкешілеріміз ағымға Асылбектің алпысқа келген жасы бірге болсын. Енді сау болсын. Сәулекең бірге жасықта. Бала шағасы аман болсын. Емелі шөбересін жақсылығын көрсін. Тойын тойласын. Дастархан арқышын осында жақсылыққа жайсын. Амин. Алдымызда отырған мына үлкен ажалықты аналарымыз, әкелеріміз аман болсын. Амин. Сол кісілердің арқасында өстіп өмір сүріп осында жақсылыққа жетіп жатқанымыз осы үлкен кісілердің арқасы. Амин. Бәріміз аман болайық. Амин. Дендеріңіз сау болсын. Не айтамын мен? Бәріміз жақсылықты тілеймін бауырым. Аман болсын. Рахмет. Амин. Бала шағасын қызын көрсін, бәрімізге қызықты бірге тойлаймыз. Оның бекжат жырасын бәріміз аман есен болсын. Амин. Енді бауырыма 60 жылда толған есіне бір бұқа. Ой! Мінекей, ат басындай алтын берсе де, адамгершілігімен ағалық ақ тілегін алға тұтынатын асыл ағаларымыздың жақсы ақ тілегі қабыл болсын. Айтқаныңыз айдай келсін, өміріңіз құлпырып жайнай берсін. Мінекей, өздеріңіздей бауырлы, інілі ағалықтан мінекей өнеге алатын отбасылардың қатарында болды, Аллахым нәсіп етсін. Мынау енді өзіміз мынау өнерді ортасында жүрген екен ардақтағайын. Біраз енді ғибратты, біраз сондай өнеге болатын орталарда көп боламыз. Мына бірде үлкен бір қызметті басқарған бір кісінің қасында інілік бір қызметін атқарып жүргенімде, сол кісі ел алдында билігі жүрген кісі еді. Сол кісі үйіне қонақ қып шақырып, үйіне барсақ, осындай анасы бар екен. Сол үйіне барған кезімізде жаңағы үлкен лауазымдағы өзінің баласына айтты. Ай балам, лауазымың, қызметің өз алдыңа. Сен ағайыңмен бауырыңды, туысқаныңды еш уақытта ұмытпа деп анасы өсиет айтып отыр. Мынау енді анау Тараз қаласындағы құдалардың ауылына бару керек болып отыр. Сенің өзің жұмысың өзіңе, бірақ мына құдаларды да ұмытпа. Мынау енді менің жасым келгені болса, мынау мен енді ол жаққа баратындай әлі қуатым жоқ. Сен осы менің подарымды алып, менің орныма құда болып барып қайт деп жаңағы баласын, қызметтегі баласына жол сілтеп бұйырды анасы. Анасының бір ауыз сөзін баласы құп алды дағына әлгі Тараз қаласына құда болуға аттанды. Сосын енді сен менің қасымда інім болып, сен де барасың деп ағамыз айтқаннан кейін қасына ілесіп мен де бардым. Сөздің шыны керек, ана кісі сол елге бара салып құда болып, өзінің қаншалықты дәрежесін, лауазымының баршасын жиыстырып қойды дағына аңқылдаған бала секілді құдалардың ауылына барып, құдалармен құда болып, сол құдалардың көңілін тауып, домбыра алып, қолына әндерін айтып, құдды ана кісіні мен танымай қалдым. Лауазындағы кісі бөлек, ана жердегі отқан кісі бөлек көп көрінді.
Содан ол жердегі жақсы отырысты өткізіп, елімізге қайттық. Барып, біріншіден аэропорттан түсе салдыдағына мен анама бірінші барып, отчет беріп қайтайын деп, сразу қызметін емес үйіне қарай жол тартты. Үйіне барған едік, анасы қарсы алып, қалай барып қайттың балам деп, әңгімесін енді бастап жатқан кезде, өзінің туған бауырлары, әпкелері, іні қарындастарының барлығы бір құдды сол ортаға бір қуанышымен жинала қалды барлығы. Барлығы қызметін қоя салып жинала қалды. Ана жаңағы құдалыққа барып деген баласын құдды бір Меккеден келгенде қарсы алып жатыр аналар. Аға қалай барып қайттыңыз? Жақсы мекен, ол жақтағы ел ағайын жақсы мекен деп. Сондағы арасы кеткеніне бір екі ақ күн болған. Екі жыл көрмегенде бауырын қарсы алып, бетінен сүйіп бауырына басып, сондай бір астысына түсіп жатыр. Біздің өзіміздің де бауырларымыз бар ғой. Шынындағы екі жылда көрсіпей кетсең, екі жылдан кейін келсе көрсе, а келген екен ғой деп қоя салатын. Ана кісінің бір енді ауыз біршіліктеріне қарап өзім тәнті болдым. Мен іштей ойладым. Осы отбасыға егер жау шабатын болса, оңайлықпен берілмейтін әулет дегеніне көзім жетті. Амин, амин. Амин. Менің енді бұл жерде айтқым келгені, осы бір көрген оқиғаны бір интернет желісіне салып көрген едім. Барлығын айтатыны қазіргі адамдардың көзқарасы бауырына деген сондай бұрыс болғаны ма? Енді ол ағасы сондай бір лауазымда отқаннан кейін жағымпазданып бауырлары қасынан табылады ғой деген сынды өздері ойларын білдіріп жатыр. Біз осы жерде қазақ қазіргі уақытта қатты қателесе дегенбіз. Ойбай бауырыңа ақша берме, ойбай бауырыңмен бір кәсіпті бастама деген. Осы бір жаман әдет бізді жаулап алған. Бірақ дегенмен өзіңнің бауырыңа бауырмашылығыңды білдірмесең, бауырыңа бөліп жарып дүниеңді бөліспесең, қызығыңды қуанышыңды бөліспесең, онда несі ағай, несі бауыр? Мінекей, осындай ауыз біршіліктеріңіз артып, мен ағам бар, менің інім бар деп, бір-біріңізге қамқор болатын бауырмашылықтарыңыз бен аналық, әкелік, мінекей, ақ тілектері сарқылмай орталарыңыздан табылып, үлкен жанұя отбасы болып, мәңгі жүре беріңіздер деген ниетім бар сізге. Аллахтың сіздердің әулеттеріңізді, сіздердің ұрпақтарыңызды тіл көзден сақтасын. Үлкен сондай шежіресін таратқан тарихтан тамыр жайылатындай тамаша тұлға әулет болған Аллахтың сіздерге нәсіп етсін деп сенеміз. Ал енді жақсы тілектерімен қарай, Әділбек ағам бар ма? Қайырлардың батырысы қал болсын, бәріміз аман есен болайық, таңыздарымыз осында жақсылық болсын, осында дастарханда басымыз жиналып берсін. Амин, амин. Амин, амин. Рахмет. Ой, рахмет. Асыл, костюм бегіп жетті ғой. Жоқ, костюмде қалта жоқ деді. Мына қалтаны мен мінекті ме екен? Сәлі костюмді алып қой, маған киімін киіп алайын. Көріп тұрсың. Келген құда жекжат, туыс жаран, дос жаран, туыстар. Бүгін біздің Асылбегіміздің 60 жасқа толған тойына келіп отыр екенсіздер. Қадамдарыңызға гүл бітсін. Айтқан тілектеріңіздің бәрі Алланың құлағына шалынсын. Амин. Бұл әулетке келін боп түскеніме менің де бір 40 жылдай уақыт болған екен. Амин. Асыл қайын інім, менің өзім түйдек құрдаспыз. Құдай берсе, мен де жақында 60-та келемін. Негізінде өте жақсы адам деп айтуыма болады. Қайыным емес, бауырым сияқты. Қай кезде келіп Асыл деп айтсам, іштеңкесін аямайды. Мен енді өзім немді айтып кетейін.
Eş kaşan köre malşılık ne degen jok, mına abısınımız ekimiz osu üydün ülkeni bop osu goy, ülkeni, mına ülken adamdar osu kişilerin kolunda, joldar ülken bop kişilerin. Her vaqtta degen konajay, Allah-Tağlar bergen nasibesimen dastırkan jayıp, balların bakıttı, janıya bolıp oturmız, öbürlü şübürlü bolıp atır. Bärine önege görset bol şirte oturgan mine apamız aman bolsun. Her vaqtta ballarına bir ağız өсет болса да айтып отырат. Атамыздың мына келген жасы да Құдайдың берген жасы ғой, бірақ сонда да оқсын деп өте жақсы көреміз. Өткен осы кісінің бастамасы бойынша дәулет бәрі бізге бұйырған. Өткен өте еңбекқор, мына сақозын малын бағып жүргенде де деген бір шығын шығармай Алла Тағаланың берген мына балаларының көмегінің арқасында түн-түн демей ел бәрі біледі, есе жоламан халқы. Сол қолында қалған бала асыл болған, сол кісінің несін жалғастырып, әйтеуір дәулетті, дәулетке бұйырып, үлкен жанұя болғаныңыз, рахмет дегендеріңізге. Амин. Бақытты болсын, ары қарай жасы жасқа болсын. Амин. Сол құттықтаймын, шын ниетпен құттықтаймын асыл. Амин. Ай, бәрекелді. Тілектеріңіз қабыл болсын. Ерғали ағам бар ма? Ай, бәрекелді. Жасына жас қосыла берсін. Саған тоқтай денсаулық. Бәрдеріңізді осы деген адамдарға денсаулық тілеймін. Түш-түш! Бәрдеріңізді осында алпысқа келіңіздер. На төрде отырған үлкен аға мен тәтеге денсаулық тілеймін. Бәрі амашылық болсын. Айтқан көп тілектерге мен қосыламын. Енді тоқ осындай жақсылықта келсін екен. Амин. Көп айтайын деп тұрдым, бәрін ұққан. Амин. Толқып тұр ғой, толқып тұр. Қайнағасы асқа келді. Айгүл әдеміз бар ма? Я жалас тұрмын. Жақсы сөйлейсің. Жақсы сөйлейсің. Жоқ, десақ мен сөйлейін. Ал енді мен жақындарымыз, өзіміздің ең туған құдаларымыз, жақындарымыз жиналып отырмыз ғой бүгін. Мекеміздің Асетеңнің 60 жасқа толған, Асқарлы 60 жасқа толған тойы болып жатыр. Енді мынандай заманға байланысты өстіп кішкене шағымдауға тура келді. Осындайға қарамастан мінекей бәріміздің басымызды жинап өстіп дастарқан жайып жатқандарыңа рахмет. Ал енді Асылбек осы толған 60 жасың құтты болсын. Тағы да бір 60 жас жаса Сәуле екеуі өстіп мінекей үлкен шаңырақтың иесі болып отырсыңдар қазір. Сол еңбектерің жемісті болсын, балаларының қызығын көріп, мына жүгіріп жүрген немерелеріңмен шөбере сүйіңдер, сол шөберенің қызығын көріп, папам тәтемнің жолын берсін, сол арқасап сендер де шөберелерінің аттарына жаңылысып, наугын баласы еді, наугын баласы еді деп жүре беріңдер, жақсылық болсын ылғида, осында жиналып отырған барлықтарыңызға жақсылық тілейміз, мына індеттен бәріміз аман есен шығып, мына сиыр жылы бір құт береке жыл болсын бәрімізге. Сол тек жақсылық тілеймін. Енді біз енді Асылбек саған біздің атымыздан Сәуле екеуіңе бір жолдама кез келген санаторияға қай жерге қалайсыңдар соған өздері қалаған уақытта. Енді қай уақытта қай жерге барасыз дейсіңдер. Жылдың кез келген мезгілінде әйтеуір өздерің уақыт табыңдар. Бұл істі жетелеп апару керек оған бізді қосып жүрмейсіздер. Қалаған жерлерге демалысқа жолдама оған қоса енді ақшалай. Рахмет. Ал енді бәтін сөйлесін айтпақшы салдана деп. Жоқ, келіңізші, келіңізші әдес, келіңізші. Қазір келіңізші жаңыз. Айгүл әдем сіздің қарындасыңыз, енді бұлай қылайық, енді осы күнге жеткізген осындай ағаны сізге аға қылған әуелі анаңыз ғой. Анаңыздың бірінші маңдайынан сүйіп қойыңызшы, ағайын шапыла құрып қояйық, мінекей осындай күнге жеткізген. Әке шешеңіздің арқасы ғой.
Ay bayıldım. Ne ki Allah, beni gözden saklasın sizlerde. Ağama jetamay otur endi. Ağa. Hazır şeyi verirsin. Geliniz endi. Endi abanızı süydünüz, papanızı, mamanızı süydünüz. Özbek ağam da süyüp koyunuz endi. Özbek ağam. Ya mına. Ay bari endi. Al endi mına çok kendi mına. Aslıbek ağa men Sәуле deden süyüp koyunuz. Şapırak bay ağay. Rahmet, rahmet canım. Senden mi maktumam? Ya Allah'ım oğlumlar. Senden de kaslarındamız. Ya. Ne oluyordu? Asi kesemeyim. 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 Silap жатыр мына. Үлгән агаңыз мынаки буга силап жатыр. Я. Оның арасында қанша конверттер кетип жатыр Аллаға шүкір. Мынаки мынау қыз дегенің тілеқор дейді, бауырдың қамын ойлайтын дейді қашанда. Тамада балаш дейді. Біз дәмді сіңлім бар. Каз-каз айтам айтам. Қарсыңатыңызда төртеміз қатыңызда. А, оны. Жарай, жарай. Мына осындай қарындасыңыз бар. Қуанышыңызға ортақтасып кеп тұрған. Сіздер де мың жасай беріңіздер. Аман болыңыздар. Мінекей, осы ағам мен жеңгем бір тамаша өздері бір уақыттарын бөліп, мына күйбелең тіршілікті бір сәтке жинастырып, өздері бір рахатына, бір жақсылап демалып кезегендер. Мына Қазақстанның емес, шетелдің қай жерінде болсын, өздерінің қалаған уақыттарында бар. Бұл байға дейді. Шабала бармай. Ал енді Құдайға шүкір, мінекей тамаша ақ тілек жолдап жатыр. Енді бауырларының да жақсы тілегі әрмен қарай жалғасады. Айгүл тәтемізден кейін жақсы тілекті Салтанат, Бәтігүл атты жақсы тілекті жолдайтын сіздер өздеріңізден. Енді орта қарай жақында кішкене ағалар, орта қарай той иесінің қасына келіп, алыстан атамыз бен апамыздың шамалы естімей жатыр. Келіңіздер, келіңіздер. Атыға толған тәтелер келіңіздер, жақындай. Қанша жыл таныс болып отырмыз, не болып отырмыз, мен аға орнына аға құрмет қылып жүрмін. Рахмет, рахмет, иә, бәрін біледі. Апа орнына апке құрмет қылып жүрмін. Рахмет, рахмет. Сол енді. Рахмет. Таныстығымыз, таныстығымыз, жақсылыққа ұласа берсін. Айтқанымыз келсін. Рахмет. Бүгін мына енді осы алтындай асылып бауырдың алғышасына жиналып жатырмыз. Осы алғышасы құтты болсын, дені сау болсын, өзіне және отбасына зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, шаңырағына бақыт береке. Бақыт береке дейміз, және Сәуле жеңгем екеуі аман есен бір жастықта хат келіп, осы көрген балашалардың жақсылығын көріп, солардың
жақсылығын көріп, екеуі бар, немере шөбере сүйеді, немере сүйді ғой, шөбере көріп, солардың қызығына тоймай, соларды жетектеп, мына ісіне деп, мерекесін. Амин. Осы жыл сайын жақсылықтарға жиналып, туғанға жиналып, жастарымызға жете берейік. Амин. Дастарханда тек қана жақсылыққа жайылсын. Айтсын, айтсын, рахмет. Осы мен ағаштай боп жапырағын кеңге жайып өсіп өне берсін. Үйлері жанға, қоралары малға толып, осы еңбектерін жемісін көрсін. Амин, рахмет. Сіздерге де жақсылық тілейміз. Осы үйдің дастарханында тек қана жақсылыққа жиналайық. Осы төрде отырған атам, әкешеміздің жолын берсін, сол әкешеміз аман болсын. Сол енді сол жақсылық деп қана. Амин. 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 Рахмет. Рахмет. Әрқайсы бір-бір бұджок ма, бәрі бір бұджок ма? Соны біз қойдық қат, бірақ бұджок қасы екен. Әрқайсы да бар емес екен, бұл бағы-бағы. Ау, енді, ұстап ем. Жоқ, асын аға, өзіңіздің жақының шақыны осы қой екінші бұджок ма. Жоқ, қасын түрді. Жоқ, алдымен біреуін сон... Ау, енді, я, енді... Қарындастар, бауырлар айтып отыр ғой, жақсы жерге демалып қайтыңыздар деп жатыр. Мынау енді білсеңіздер, біріңіз білсеңіздер, біріңіз білмейтін шығарсыздар. Мынау Қызылорда облысында Жаңақорған деген жерде бір жақсы бір емделетін жер бар. Енді мен бұны не үшін айтып отырым? Енді ол анау денедегі бар дерттің бәрін мынау лай арқылы, балшық арқылы алып тастайды деген ғой. Мынау осы Сарыөзектің үш апасы барып 10 күнге емделіп, 10 күн жан рахаттарын сөз жерден тауып, бір рахаттан 10 күннен кейін бір қыз бай болып қайтып келе жатқан ғой. Сөйтсе анау бір кембір айтты ғой, екі кембірге. Ойбай, кембірлер ау. Мынау байдан көрмеген рахатты лайдан көрмеген. Сонда бір рахат көріп айтқандар бар, қай жерден тауып. Ал енді рұқсат етсе, осында ағамыз бен жеңгеміздің алтын достары, адал достары, жанұялық жан жолдастары, мінекей қандай бір қуаныштады болсын, қандай бір бақытты сәттер болсын, бірге көрсін, бірге жүретін, осында енді жазып көрсеткен екен. Жанұялық бір достарымыздан жақсы тілекті қабыл алайықшы деген екен. Ал енді құрметті қонақ. Қазақстаннан сөйлейсіз. Мына жерде қарап отсақ, барлығымыз таныспыз, барлығымыз мына анау төрде отқан аға тәте, өзбек аға, Бекберген құда. Мына жақтан қарап отсақ, бәріміз ана Бәшидің ана перевалды асып түсіп, ана Дәуіт алдың түбінде көтеріп, осы біздің ана қызымыздың күйеу баламыздың да құда болып отқанда сол жерде бір дастархан жайып неғыған барлығы қазір сол одан бері қанша жыл өтті. Міне бүгін қауышып отырмыз. Сіздерге не айтамын, мына асекең ешқашан мен асеке Асылбек деп айтамын, бір жай өзіміз ас үстінде жүргенде былай асеке, міне осы кісіден үлгі алып, осы кісіден жаңағы бауырым, неге десеңіз бауырым Асылбекпен жасты екеуі де. Мен асеке 9 февраль болса, мен бауырым 6 март туған күні. Биыл құдай бұйырса 60-қа келіп жатыр. Жастар ұзақ болсын. Енді жарайды, бәрін айтып бірін айтып, мына бүгінгі осындай қуанышқа жиналған құда жеңжат сіздерге тек қана тілейтін, мен асекең бауырым денсаулығы мықты болсын. Құда жеңжат дос жаран осындай немере шөбере, осындай әпке, қарындастары. Біз енді 30 жыл болды, біз бәрін білем. Айгүлді де кім, бәрін білем. Тек қана осы дастарқандарыңыз, өзбек аға, бәрін қосып қойым. Аға тәте сияқты, қосағыңызбен қосағыр деп баяғыда бекер айтпаған екен ғой.
ana bir-birine süyüp olup, "Ey, bulay jür, bulay jür" dep. Sonday jasqa jetik, sonday derejege jetik. Ballarımız aman bolsun. Dastarqanımız her kaşan tek kana osunday mol bolsun, tok bolsun, keng bolsun. Dostların arkasında östüp oynap kül jüre berek. Aseke, barmız yaqtı boldunuz. Sizin her kaşan ülgü sura, bana bazdı kayta, mınan bite, mınan bılay istesem, kalay olat. Ben sizde sorayım. Потому что мен ол строк жанына шыққан жоқ болған. Бұл үшін үйде барсам бәрі орынды, бәрі жанын сол мен сұрақ қой. Со сияқты мына сәуленде құрдаспыз ғой. Сәулен екеуі де мына біреуді жалдап қойын бақтырып атса да, біреу не қылып атса да үйінде шалқиып жатып алған жоқ. Өздерінің еңбегімен бәрін жасады, бәрін жеткізді, бәрін тұрғызды, бала-шағасына бәрін жасады. Енді асеке сәуле тек қана осы еткен еңбектерінің тек қана қызығын жеп осы үйде шалқиып жатып бір бүм қолап жүріңдер осы жерде. Амин. Асылбек ағаның туған күніне жиналы жатса. Енді мен бірінші айтарым, ол кісіні 60 жыл бұрын дүниеге әкелген атамыз бен апамыздың қуанышы, рахаты, сол кісілерді құттықтағым келіп тұр бірінші. Барына әдегенде мені күйге салып Сәулеге конверт беріп қойып, негізі сіздерге беруім керек еді. Сәуле конвертті бер апаға. Иә, сол кісінің еңбегі. Ешқашан қартаймайды деп міне ара анаңыз отыр, әкеңіз отыр. Сіз ешқашан қартаймайсыз. Осы бала шағаңыздың рахатын көріп жүре беріңіз. Ал енді аға Сәуле, сендерге де көп-көп рахмет. Міне біз 91 жылдан бері сол талда көрші болып, ары дос болып кеткенбіз малда жүріп. 13 жыл болды мен кетіп қалдым да кішкене Сәуле. Сәуле қайратты алыстап қоямын. Сәуле молодец, жоқтатпай білдірмейді ғой. Мен сәрі зүкке кетіп қалдым. Балалар оқып, немерелер қарап. Дастархан әрқашан осындай жақсылыққа, тойға жайыла берсін. Ақ болсын. Көңіліміз ақ болсын. Әрқашан ауыз бірлік болып, бір шәугім шайымызды бөлісіп ішіп, сізге берейін. Ал енді Қайрат мырзаның жақсы әніне құлақ түрейік. Сүрігіп тыңдаймыз ғой. Асеке, Сәуле, мына сіздердің құрметтеріңізге енді бұл енді бір есте қаларлық не шығар енді. Асеке, ертең сіз бұдан кейін 60-қа келмейсіз. Алпыс жас бір белес дейді ғой. Енді ана жаңа айттым, міне барлық қуаныштамын. Мен де бір көп өлең айтпаймын. Сұраныстар болып бір неге ой, дарын деген ішінде толып тұр. Өзіңді аңсап өтеді көктем өтер күн.
Осындай да айтсаң, бағалаймыз. Басқа жерде айтса кім біледі енді. Рахмет, қақа. Дәрегенде тілектерің басқаса. Қабыл болсын. Ән көңілдің ажары дейді. Осындай көңіліміз үшін, осындай қуаныш үшін ән салып атқан Қайрат ағамызға бір қаттырақ қол соғып қойсаң жараса ғой. Енді әннің мағынасына қараса, Қайрат ағамыз енді Асылбек ағамызға емес, өзіміздің тәтемізге айтып отқан сияқтысыз ғой. Енді жақсы тілеймін, мінекей осындай қуанышымыз ұзағынан болсын. Тойымыз тойға жалғасып, мінекей әрқашанда сіз біздігіміз артып, осындай тойдың маңында, мынау енді ауылымыз аман, ел жұртымыз тыныш, осындай кең дастарханды алаңсыз тойлатқанға не жетсін. Мінекей осындай қуанышты баршаңыздың шаңырақтарыңызға жұғыс бола берсін. Осы апаларыңыздың жасын мінекей сіздердің ұрпақтарыңызға берсін. Көптеп көгеріп өсіп өне берсін деген ниетіміз бар. Апаларымыз аман болсын, аталарымыз аман болсын. Енді рұқсат етсеңіздер, шайдан алдарыңызға қастамен алып отырыңыздар. Енді жақсы тілектің кезегін әрмен қарай жалғайық. Осында енді іні қарындастар деп жазған екен. Іні қарындастарға жақсы қосылып ақ тілегін жолдайтын Айнұр, Айдын, Гүлжан атты, Алмас, Әсел, Сымбат, Алдияр, Әсел атты құрметті, іні қарындастары деп жазған екен. Сол кісілерге бір жақсы тілекті ұсынайық енді. Асылбек ата, туған күніңіз құтты болсын. Өй жаным ау. Өмірдегі бар жақсылық тілейміз. Бала шағаңыздың қасына қызығы тілей беріңіз. Өй жаным ау. Өй жаным ау. Осылар бұл біздің мені. Өй жаным ау. Өй жаным ау. Өй жаным ау. Өй жаным ау. Жасыңыз ұзақ болсын. Айтсын айтсын. Аспанда қанша жыл сонша жасқа келдіңіз? Асиканы жұлдызбен бөлісесің бе? Көңілі шатты болсын, емере шөберелері тәтті болсын деген ниетпен осындағы ұл қыздары, келіндері баршасы жабылып, апа атасына деген 60 жасқа бейнеленген тәттіған торт әзірлеп та. Ал енді келе жатыр. Алпыс жас, ей жан, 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 жан. Ал енді бұлай ғылайықша, алты санын, ұстап тұрмыз, алты санын атама берейік. Нөлді тәтеме берейік. Дұрыс. Алтына біледі, бұлай ғарай, ол достар. Бақытты болыңыздар, балашаған қызығын көріңіздер. Денсаулықта заман болсын. Ата мен апамызда, арамызда жүре берсін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Ауылда кең дастарханда, қуаныштарда кездесе берейік. Арқасы жастан жасқа. Бәріңіздің семьяларың бақыт тілеймін. Ал енді көке 60 жас деген керемет жас, бұл жастан 60 жастан тағы 60 жасамыз. Арқашында бала шағаңыз, немерелеріңіз қызығын көріп
Çöbürgenin kızını görürüz. Aytkan. Rahmet. Sen sağ olun, kutlu olsun. Kadem yekün olsun, arkadaşlar şapka. Ben de şapka olsun, sizler mi? Allah. Şapka olmuş. Şöbürgenin Ден саулык болсун. Хамын көрүнүп. Айтканбыз. Ден саулык мыкты болсун. Бир күн Асетимиз үйлөнүп турат. Асетим тойуна чакырып. Ко жакшылыктан келсек баарларыңызга ден саулык тилейм. Ден саулыктарыңыз мыкты болсун. Ай, рахмат. Айтканбыз. Алмас. Алмас. Алайын, көкө тууганыңыз кутту болсун. Жасыңыз узак болсун. Ар кашан иште арамызда күлүп ойноп үлкен бир ат сакалды ата болуңуз. Немере шөбөрөңүз кызыктарын көрөбүз. Бакытты болуңуз. Эң басты ден саулык дейт, ден саулыгыңыз мыкты болсун, сол үчүн. Ага, туган күнүңүз кутту болсун. Өмүр жасыңыз узак болсун. Деңиз сау болсун. Аспаныңыз ашык болсун. Осылай Әулеттің, қара шаңырақтың ақсақалы атаның жолын берсін сізге. Тәтекелеріңіз, немере, шөбере, шөпшек сүйіңіздер, сол қызықтарына тоймай, жей беріңіздер. Осылай бауырларыңыздың, құда жекжаттарыңыздың арасында арқашанда сыйлы болып жүре беріңіз. Бастақандары тек қана жақсылыққа жайылсын. Сол сол үшін алқойыңыздар. Ал енді мынау бүгінгі ағамыз және тәтеміздің жақсы өсіп өнген ұлдары жақсы тілегін әкесіне, анасына, осындағы асқартау атасына, ақжолықты әжесіне деген бір тілегін тыңдайық. Ал енді бүгін жақсы құта қуанышқа жиналған туған туыс, құда жекжат, туысқандар. Ел бүгінгі әкеміздің туған күні құтты болсын. Жастан жасқа жете берсін. Төрде отырған апамыз бен атамыз аман болсын. Үлкен кісілер. Сол кісілердің жолын берсін барлықтарымызға. Барлықтарыңыз үйіңізде қуаныш, жақсылық болсын. Осындай ағдастар қандай сыйласып ойнап күліп отыра берейік. Сіз жақсылық болсын енді. Бүгін жақсылыққа жете беріңіз. Ой, рахмет. Тек жақсылық болсын. Немере шөбереңіз қызығын көріп ойнап күліп жүре беріңіз. Ал құрметті қауым, бүгін бір кішігірім үлкен бір 60 жастық мерейтойға жиналып отырмыз. Ол да болса да кішігірім столмен осы ардастарханмен сіздерді қарсы алып жатыр. Осы әулет, мен осы әулеттің күйеу баласымын. Осы әулетке келдік енді, осы әулетте жүрміз. Бабат, туған күніңіз құтты болсын. Алпысқа шыдадыңыз енді, қырығына шыдаңыз. Аман есен болыңыз, ауырмаңыз. Осылай сыйластық достарыңыз көп болсын. Сыйлайтын адамдарыңыз көп болсын. Дастархан тек қана жақсылыққа жайылсын. Ауырмаңыздар. Аталарымыз, апаларымыз аман болсын. Осылардың арқасы. Ағаларым, тәтелерім, көкелерім аман болсын. Сіздердің арқасы сыйластық, уақыттарын бөліп, осылай ақтастарған басына жиналып, сіздің арқаңызда жиналып, осылай кішігір мерейтойды өткізіп жатыр. Аман болыңыз. Рахмет. Бар жақсылықты тілейм, апамыз бен атамыздың жасын берсін. Барлықтарыңыз аман болыңыздар, келгендеріңізге рахмет. Тек жақсылық тілейм. Аумин. Ал енді бүгінгі 60 жас мерейтой туған күніміз әкеміздің. Біріншіден осы төрде отырған атамыз бен апамыздың арқасы, осындай керемет әкені дүниеге әкелгенімізге. Тек қана не дейміз, жақсылық тілейміз. Осындай ардастырған тек қана жақсылыққа жайылсын. Ең бастысы денсаулық, денсаулық болып
Жастан жасқа, жылдан жылға аман есен жете берейік. Ең басты денсаулық қой. Арамызда ойнап күліп жүре берсін. Осы бала шағаның немере шөберенің қызығын көрсін. Әрқашан да тек жақсы болсын. Барлықтарыңыз өмірлеріңіз жақсылық. Ал көке, бұл өмірде бар жақсылық тілеймін. Денсаулығыңыз құтты болсын. Осы анамыз екеуіңіз әрқашан да ойнап күліп. Тек қана қуанышта қызықтарымызды көріп жүре беріңіздер. Ең басты денсаулығыңыз. Бүгінгі 60 жасың 60 емес, 60 мың түрлі бақыт, жақсылық алып келсін. Әрқашан да жүзіңнен күлкі кетпесін. Ал апа, бүгін туған, сіз ғой туған күніңіз құтты болсын. Ана келін сөйле бар. Дендеріңіз сау болсын, осы апа мен артынан жасын берсін. Тек қана осы отбасында тек жақсылыққа жиналайық. Тойда кездесейік. Аспанымыз ашық, деніміз сау болсын. Осы айтқан тілектерін бәрі Алланың құлағына шалғысын. Бабай, папа, Алланың несінде назарында бақытын базарында жүре берсін. Кішігірім сыйлығын. Ал орнын тұрып қойыңыз. Алайды шабалап отырыңыз. Санаторияға кетіп баратты. Ой, мына мен бағым қалсаңдар. Қараңыздаршы, керемет қой мынау. Енді көре ана оқтаға қарап қойыңыз. Мынау енді қараңызшы. Материал мощный, размер точный екен. Мына кісі жаңа қайрат ағам айтып отыр, шалғып жібердім деп. Наоборот, жап-жас жігіт болып қалдыңыз мінекей. Мынау жаңа тәтемді айтып отырмын, 18-де құлпырған қыз секілді деп. Мынау енді сізді сәулет етеме қимай қалдым уже бар ғой. Жарсақ жайнап жүре беріңіз. Ал енді рахмет, рахмет. Иә, мына айдосыңыздан бастап бетінерінен сүйіп қойыңыз, иә, ұлдарыңыздың, иә, папаларыңызды бір құттықтап қойыңыз, мамаларыңызды, иә. Ал қошемет соғып қойыңыз араға. Рахмет, рахмет. Ей, біз осылар біз кесіп беріп тұрсың. Иә, келіңіз. Осылармен біздің өміріміз қызығы. Жаным сағынды осылар. Өй, жаным ол, жаным ол, жаным ол. Осыларды көрсіп біз. Осыларды көрсіп. Шаршағанымыз бәрі басылып қалады ғой, жанды. Қабаң бедесі. Байлықтарыңыз үйлеріңіз осы туған күн осы жерде бәрінде болдық қой енді. Енді сол 40 жас, не жас енді болдық енді бәріміз сол кезде. Сіздердің тілегеннен тілектеріңіз міне енді 60-қа да кеп қоптық енді. Айтсаң 60-қа мына әке шешесі бар адамдар әлгі қартаймайды деген бір жағынан ойлап қоямыз, ол 60 кішкене тұра тұрса деп қойса бір оған қолдамайды екен, иә. 60-ын кеп қойған жассың енді жылымен кішкене еркелеп кішкене жүре тұрсақ па дегенбіз, иә. Әлде де жүре тұратын шығармыз енді. Мына келгендеріңізге көп көп рахмет. Енді бірінші мен айтатын ана жақтан мына атырау мына перевалдың ар жағына келіп мына бақсыда Алматыдан келіп жатқан, ана жақтан келіп жатқан,
Ama tam ormandan geliyor ya. Böyle de ben köp köp rahmet dedim. Bir anda ya böyle. Niye mi bu? Bıçağınız, yeriniz kısık bitti. Tolun mu bu neyse? Kaza ne bu ya? Kaza mı? Ya sor. Şimdi ya. Rahmet dedim. Alıstan, Rahman gibi atkan benim o kuansımda bölüsü. Buna benim köpeği şimdi. Rahmet. Şimdi buna oyundu. Dastırkan dolu casa bakımda kelinde mi ağısındar o sildi. Sevilenay. Dünümüzde puan şahsılık olsun. Osunda törde oturma mı da herkes şişemiz mi? Osunun ben cinap verdim yetim etken bizge. Bizdeki sonuna kusartı var araya diyor. Ya kumasın ayı mına herkesin yanındayım alıp cinap söyledim mına. Söyle kumak. Niyetimiz etkiler. Rahmet sizlerine olsunlar. Vakitlerimizi bölüp, caksı günlerimizi kıyıp, kegillerini köpkür. Rahmet. Ağır ayında bal çıkına, resmine naramay. Şimdi ağırlarım, hakemet kanunlar, önce. Dağım, cakın alıstarı. Cengelerim, kendim, ağırlarım. Şimdi köpün etkinim, ben kendilerine atakını kötü bakanlar. Kendilerine bak. Абысын тартылмас аш көп деген дейді осындай деп қалды екен мысы. Рахмет енді. Мен енді алғыстан айтарым басқа жоқ енді. Дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болсын. Қуанышта жақсылықта 60-тан 60-қа 70-тен 70-ге жете берейік. Рахмет. Рахмет. Соңында жылу әлі кетпейді. Енді шыға дейді. Асыңе ақ. 60-ға ен әйбітпеген. Жоқ, енді оны әлі кеткен жатырмыз. Тек шындығын айта деп. 70-ке келгенде ойлап шыққан қайран 60 ма? Кім ол? Біле 60-ға деп 70-ге шыққан. Қонақтарға жасай береміз ғой, Алла тағала бізге енді. Осында сіздер тілеулер жақсы болсын. 780 90-ға жетіп шығамыз, иә. Бізге жақсылықта қуанышта жетсеген тілегіміз енді бір ненің өзі бір неге жетіп кетеді ғой енді. Бір тілектің өзі бәленбай неге жетіп кетеді. Рахмет, жақсылықта қуанышта басымыз қосылсын. Анау жақтан келіп атқан тәтеме мына жерде қасымызда тұрса да көрінбейді бұл кісілер. Ана ол жақтағы кісілермен бірдей парасы. Рахмет, Құдайыма, Құдайыма. Ана Құдайыма да үлкен Құдайыма, рахмет. Асылбек, асылбек. Рахмет сіздер, үйлеріңізде де болсын, қуаныш жақсылықтар болсын, жақсылықта қуанышта басымыз болсын. Рахмет. Мына кісілер тұрып тұрасыз. Аяқ басамайды енді. Ана көзімен қарасымен бүйтіп жарайды болды. Рахмет, рахмет. Алыстан басқа айтарым жоқ сіздерге. Жақсы күндерде болғанбыз. Алла тағала бәріне барғанбыз. Мына жұмыста кетеді, бәрі кетеді. Бәріміз біз жақсы болсақ, бәрін жеңеміз. Рахмет. Жақсы күндер алда ғой. Ал енді бүгін мен мына жерде атам мен апама, қайнағаларыма, мына жердегі қайынсіңдеріме, атам мен апама енді маған осындай Асылбек деген бала тауып маған жақын сыйлағандарына рахмет айтамын. Еніп сәлем беремін сіздерге. Қайын сіңілдеріме бәріне осындай маған бауыр сыйлап тәртіпті тәртіпті деп рас па енді? Бүгін енді расында енді біздің балалардың әкесі Асыл деймін мен өзім.
Bu kız şimdi 60 yaşına geldi. Soğuk kuanıştık öz satkadan olayıp görüp kurdaklıyım. Buna bugün apalarıma, kıdağılarıma, kıdalarıma, kaynaklarıma, battan kadar kaynaklarıma. Ocakta buna böyleliğe bir jatırımızda görüşümüz, öz kurdasımız, kıdaşalarımız, kiyo balamız, balaşağımız bəri. Yürek olsa da jasayık degen bir ağızmen söz kabıldadık kelimler. Osı dastarkandı jayıp jatkan üç kelimler rahmet aytam. Kelder sağ olsun. Soların kızına toymay biz jüre berek aman esen. Osı sizlerin jasın bersin. Sizler sıyaqta nemere gördük, şübere görge Kuday jetkisin. Bizim yolumuz dedi mına kudaşalarga versin. Köşlerge versin. Жұмысты болсын. Өлем үшін өлем деп кеп отырған бөлелерге жұмысты болсын. Осындай жасқа келсін бәрі. Аман болсын енді. Деніміз сау болсын. Осы ер азаматтарымыз аман болсын. Бізді гүлдеп ұстап жүрген. Балаларыма рахмет. Қайырымдылығыма бәріне рахмет айтамын. Тендеріңіз сау болсын. Не айтамыз енді? Өмірдегі бар жақсылар осы дастархан бәріміздің үйімізде. Жиналмасын, бала шағаның күлкісі көп болсын. Аман болайық бәріміз енді. Уақыт өліп мынандай бірде қар бірде жаңбыр болып жатқанда асылбек сыйлап келгендеріңізге көп көп рахмет айтамын. Жақсылық болсын енді. Осы біздің отағамыз бірге қатарлас болған мына жерде Талғат деген мен құдашаларымның күйеуінің туған күні болды. Негізі 9 февраль ғой. 9 февраль енді жұмыс күні болса ешкімді қинамайық деп су отаға келтірдік. Енді осы құдашамның күйеуі не болады бізге білмеймін енді. Құда боламын. Құда болама. Талғат біріншіден туған күнің құтты болсын. Рахмет. Жаным деніңіз сау болсын. Талғат. Сен де осындай 60 жасқа жет. Немере көр, шөбере көр, жиен көр. Балаң үйленіп дастарханында қуаныш көп болсын. Әмин, әмин. Жұғысты болсын, біздің үйдегі атаң мен апаң сияқты жас берсін саған Алла тағала. Сол кісілер сияқты немере шөбере көр. Алла әумин деп бүгіннен бастап. Туған күннен туған күнге жете бер, денің сау болсын. Жұмысыңда табысты бол, жемісті бол. Сен құдашаңды алақаныңа салып, мәпелеп, екеуің өстіп. Бақытты өмір сүріп жүріңдер. Найтам енді. Дендерің сау болсын енді. Туған күннен туған күнге жете бер. Тамада бала жаңағы мен Талғат деген құда балама музыкалық бір сәлем айтып бересің қазір. Арнайы Талғатқа. Құдай бұйырса 60 жасында осылай тойлатайық қазір. Қазір қалады. Қазір қалады. Астанадан өзі бірінші көрген көкесінің серігі болған Арнұр бала міне. Көкесіне деген несі ағы көңілі бәрі жақсы екен. Бір екі сағаттың ішінде міне анау Астанадан жүгіріп жетіп отыр жаным. Саған денсаулық. Енді күніңді айтып берсін бір бірін. Ашып жатқан фазендаң көкің сияқты болсын. Көкеңіңіз деген еңбегі жұмысты болсын. Аман бол, сен де бір шағарақтың кесіптің бақытты бол жаңыз. Рахмет. Рахмет. Асыл өткен бір батасын әйім бар. Сізде кіші пейіл бол. Арғындай арыстан бол. Аймандай данышпан бол. Жалайырдай жалынды бол. Құшақтай құрағы бол. Ел жұртыңның жанып тұрған шырағы бол. Қобықтыдай малды бол. Қорайғырдай жанды бол. Қатарласып келгенде өз замандастарыңның алды бол. Қыдыр жолдасы, жолдасын қызыр болсын. Шыққан жерім тоғыр болсын. Жерлерге от жанып, тауларда мек
Bastarınızga amandık versin. Amin. Görüşleriniz ölsün. Her kaşan da olsun da kuda cekcat ve dost şaran ve bütün dastarkanda oynap külüp toy toylar düzgün gök kuday nasip etsin. Amin. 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 Amin.